Қиын таңдау. Инстаграмға тіркеліп кетіңдерші. Эх, балалық шақ. Қумаш шеше, ақмақ сучка, жасың алтыда ғана қой. И чё, и чё, махаться будешь со мной? Жоқ. Біреу бір нәрсе десе, бірінші соқ. Балам, мен саған бір нәрсе айтайын дегем. Не айтайын деп едім, пап? Үлкендер сөйлеп тұрған кезде аузыңды жап. Хорошо, мой повелитель. В общем, сұрақ былай: Жерлай, сен мені жақсы көресің бе, әлде мамаңды жақсы көресің бе? Мама, сен неме басына шорты киіп алғансың? Просто ана орамалымды таппай қойдым. Е, сен теманы бұрмай, тез тез айтсашы. Мен екеуіңді де жақсы көрем. Е, олай болмайды, біреуін ғана таңда. Бит биле анда санда сіңіріп өту операциясы. Е, тоқта.